Армысыздар, жетсу арнасында болмыс ток-шоуы. Санаға салтқа сіңген қазақи сәлем салу үрдісі бүгінгі күні қаншалықты сақталуда. Ұлттық болмысымызға ғана тән ерекше салт беташар тойында ғана жасалады. Еліміздің оңтүстігімен батысында сәлем салу жақсы сақталған. Қалған өңірлерде сәлем салмақ түгілі оның не екенін білмейтіндер де бар. Бүгінгі бағдарламамыздың өзегі осы болмақ, алдымен экранға зер салайық. Көше бойында келе жатқан мына ақ жаулық аналардың барлығы да қажылығын өтеген жандар. Батыр аналарды шаңырағының төрінен көргісі келетіндердің саны көп ақ. Қажапаларымыз бүгін үлгілі отбасылардың бірі Беспаевтар әулетіне қонаққа келді. Жәдігер аға мен Балбекен апай бес бала тәрбиелеп өсірген жандар. Бүгінде ұлын ұяға, қызын қияға қондырған бақытты отбасы. Қолдарында екі келіні бар. Қол сабысын өте тату, қазақтың келіндері ай деген атқа да ие. Олардың инабатты, ізетті келін екенін сәлем салуынан ақ байқауға болады. Жалпы оңтүстік Қазақстанның келіндері өзгелерге үлгі өнеге десек артық айтқандық емес. Келінге таңдаған зат ол келіншектер ғана. Стит уже бір елді ақ босағасына аттап кіргеннен кейінгі бет ашылғаннан кейінгі орындалатын бұл да бір біздің ата-бабамызға тән әдемі қасиет. Жастардың ізеті, құрметі, өзінің жарастығы, келін келін болып жүру керек, қыз қыз болып жүру керек. Ең сәлем салатын келіндер оңтүстікте тұрады. Мына Тараз, Қызылорда облыстарында сәлем салады. Біздің енді келіндеріміздің бәрі сәлем салады. Үйімізге кіргенде үйдің сәлемін салады. Ол ешкімді көрмесе де үйге кіргенде алдымен сол ассалому алейкум айтып алғаннан кейін сәлем салып кіреді келіндеріміздің бәрі. Сәлем салу оңтүстік пен батыста жақсы сақталған дәстүрдің бірі. Келіндер ең алдымен ерте тұрып, үйдегі ата-енесі мен қайынаға қайынбекелеріне сәлемді екі қолын айқастырып, сәл иіліп салады. Ешқашан көзге тік қарамайды, ал солтүстік өңірде мүлдем ұмытылып барады. Өкініштісі, жетісу жерінде бұл салт-дәстүр кенжелеп тұр. Сәлемді осы өңірге келін болып түскен оңтүстіктің қыздары ғана салады. Оның өзін өзгелер түгілі сол әулеттің үлкендері ерсі көреді. Ол шындық. Сондықтан болар мұндай отбасылар саусақпен санарлық. Мінекей өздеріңіз көргендей, бұл дайындалған материал оңтүстік Қазақстаннан дайындалды. Өздеріңіз көрген келіндер де, енелер де сол оңтүстік Қазақстанның тұрғындары. Біздің тілшілеріміз зерттеу жұмыстарын аз-маз жүргізіп еді. Расында да біздің өңірде сәлем салатын келіндер саусақпен санарлықтай бірең-сараң десек те болады. Сондай отбасылардың бірі бүгін ортамызда. Нұржамал апай, студиямызға қош келдіңіздер. Енді сұрақты өзіңізден бастайық. Неше келдіңіз бар? Екі келінім бар. Ол қазақтың салты бойынша кіші баланың қолында тұрамыз. Жас кезінен өзінің құлағына құйып үйреткенбіз. Біздің асырайтын баламыз сенсің, кейін сенің қолыңда отырамыз деп. Сол әдетпенен мына кіші баламыздың қолында отырмыз. Мына Дамира келінінің түскеніне 7 жыл болды. Мінекей осы сәуірде 7 жыл болды. Екі кішкентайы бар, екеуінің өсіріп отырған ортасында. Келін боп түскелі келгеннен бастап ертеңгісін тұрамыз. Тұрған бетте әр бөлмеден шығамыз. Мысалы атасы мен екеуміз бір бөлмеден, балалар өздерінің бөлмесінен шығады. Шыққанда енді сәлемін салады. Еліп келіп бізге. Екі келініңіз де сәлем сала ма? Екі келінім де салады. Сәлемін салады. Біз батамызды береміз, рахметімізді айтамыз, бақытты бол, көсеген көгерсін деген сияқты жақсы жақ тілектерімізді айтамыз, қосағыңмен қосағар деп. Жалпы бата алған жаман болмайды ғой. Содан осы ертеңгісінен басталған сол көңіл күй кешке дейін сақталады. Келінің жаңағы құрметі бізге деген, біздің оларға деген құрметіміз осылай басталады да, кешке дейін сол сақталады үйде. Маған өзіме өте жақсы ұнайды. Бір күнде осы салмай қойған жоқ, күнделікті міне 7 жылда бір күн сәлем салып май қойған күні жоқ. Күнделікті салады. Енді айтыңызшы, келініңіз қай жақтың қызы? Келінім Байқоңырдың қызы. Қызылорда жақтың. Қызылорда облысы. Мен келінге сәлем сал деп мысалы айтқам жоқ, өзінің солай ұшқан ұясынан алып келген тәрбиесі. Ал ол маған өзіме қатты ұнайды. Енді туған туысқандарымыз үйге келсе де алдынан жүгіріп шығып сәлемін салып
достарымыз келсе де сүйтет, бірге оқыған достарымыз бар, бәрлігі риза боп, қошеметтеп, алғыстарын айтып кетіп жүр. Айтыңыз, енді өзіңіз жас кезіңізде сәлем салушы мен, енді қазірде сізден де үлкен кісілер бар ғой әулеттеріңізде. Сіз сәлем саласыз ба? Сәлем салғанда енді біздің жақта ондай салт-дәстүр болған жоқ, енді сөздің шындығы керек. Біз енді үлкенді сыйлап өстік. Басымызға келген мезетте жаңағы орамалымыз салып, үлкен кісілердің алдында солай жүрдік. Ал енді қызмет жасадық, қызмет жасағанда орамалымызды алып тастап, кәдімгі мектепте жасадым, енді онда орамалмен жүрмейміз, кәдімгідей жүреміз. Келінім де қазірде сөйтеді, мен мысалы осылай жаса деп айтпаймын. Қызметінде өзі қалай бару керек, солай барады. Ал үйге келгенде орамалын, жаулығын салып жүреді, өзіне жарасып тұрады, жарасады өзіне. Түсінікті, енді әр елдің салты басқа, иттері қарағасқа деп жатамыз. Әр өңірдің өзің бір ұстанған бағыты болады, тіпті әр отбасының өзіндік заңдылықтары болады. Біздің студиямызда қазіргі заманға сай десек те болады. Сәлем келіне сәлем салдырмайтын енесімен келіні келіп отыр. Ал өздеріңізден сұрайықшы. Неге сәлем салдырмайсыз келініңізге? Біріншіден жаңа айтып жатырмыз ғой, біздің осы Алматы облысы, біздің өлке, Жетісу өлкесінде ондай жаңағы сәлем салу жоқ әдеп. Екіншіден өзім де келін болып түскенде, өзім ата-енем ондай жаңағы сәлем салу туралы болмағасын, өзім де ата-енеме сәлем салғам жоқ, бірақ сыйластығымыз өте жақсы болды. Енді келіңізден сұрайықшы, сәлем... сіз неге сәлем салмадыңыз? Енді атаман осылай айтқанда мен де салған жоқ. А бастапқыда босаған аттаған күндері жаңа салып, сондай зеттілік көрсеттіңіз бе? Жоқ. Өзім кішінде қыздары сияқты үйлеріме кірдім. Енді айтып жатады ғой, жаңа сәлем салу ол үлкендерге құрмет, сыйластық деп. Оны қалай айтар едіңіз? Сәлем салуда ол тұрған жоқ қой, сыйластық деген. Ол бір-біріне қатынауға сіз қалай сөйлескенде сыйластық, оны сәлем салу деген. Мен сәлем салу білем, бірақ біздің өз үйімде де олай сәлем ешкім салған жоқ. Апа, неге салдырмаңыз? Жақсы емес пе? Келіңіз таңертең тұрып, алдыңызға келіп, иіліп сәлем берсе, мақсат айтып отыр, көңіл күйін көтеріліп, сол жақсы көңіл күй кешке дейін сақталады дейді. Білмеймін, енді сәлем салмаған үйде көңіл күй көтерінкі емес дегенге мен өз басым қарсымын. Сәлем салмай-ақ, жаңағы өзінің алған тәлім тәрбиесі, мен осы келім түскен 2 жыл болды, мен соны аяқ асты осылай-осылай тәрбиелеп жібердім деп айта алмаймын. Өзінің ата-анасынан, ұшқан ұясынан алып келген тәрбиесі, мені де жолдасын да, атасын да өте жақсы сыйлайды. Өзім 4 бала тәрбиелеп отырып, осы ұлымнан үлкен 2 әпкелері бар, олардың да өте жақсы тіл табысып кетті. Мен біріншіден соны ойлаймын. Жанұяда бірлік болып, жақсы тіл табысып, бір-бірімен жақсы қарым қатынасты болса, сәлем салудың керегі де жоқ. Өйткені жаңа көріп салайын деп жатса да, мен рұқсат қолдайсыз ба, жоқ керек емес дейсіз ба? Қолдамаймын. Яғни сіздің ойыңызша сәлем салған келіндердің бәрі ізетті, сыпайы деп айта алмайсыз ба? Деп айта алмаймын. Яғни сәлем салып ата-енесін сыйламайтын келіндер бар. Мен өзім ата-енеммен қолында 7 жыл тұрдым. Жаңағы ата-енемнің қас-қабағына қарап, соған мен өзім ойлаймын, Алла Тағаланың маған жіберген сыйы шығар. Әгі атаңа не істесең алдыңа сол келеді дейді ғой. Ата-енемді мен өлгенше сыйлап, қастерлеп өттім. Келінім де сондай. Өзімнің сол ниетіме, Алла Тағаланың алдында өзім ата-енеме жасаған құрметіме қарай берілген сыйы деп ойлаймын. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, бізде, біздің өңірде, Жетісу жерінде бұндай дәстүр жоқ, бұндай салт жоқ деп. Енді осыны қайта жаңғырту, осыны қайта енгізу, келіндерімізді сыпайы ізеттілікке үйрету бүгінгі күннің, яғни үлкендердің, яғни сіздердің, енелердің парызы деп есептеймін. Егер түскен келінге ақырда, енді өздеріңіз берген жоқсыздар, енді ұрпақтарыңызға соны үйретсе, ода тұрған түк жоқ деп ойлаймын. Дұржамал апай, сіз қалай ойлайсыз? Дұрыс, қазақтың ескі салты, қазақ деген өте дана халық болған ғой біздің. Сол сылтау ғой, иә, біздің өңірде жоқ деген. Жоқ деген сылтау меніңше. Қандай жарасымды, жарасымды дүние ол, сыйластық ол, құрмет, ізет. Жазып қояды, үлкенді құрметте, кішіге ізет көрсет деп. Жазғаннан, айтқаннан іштеме болмайды ол.
көзбен көру керек. Көзбен көріп, күнделік соны көріп отырған бала, мысалы, кейін осылардан тараған ұрпақ, сол көргенін жасайды деп ойлаймын мен өзім. Келіңізден сұрайыншы, негіз айтады, осы сәлем салудың өзіндік ережелері бар, талабы бар дейді. Ол қандай ереже, қандай талап? Біріншіден, біз осы тойларда, беташарларды көріп жүрміз ғой. Мен келін болып түскен кезде біздің өңірде айтады. Келін сәлем салады, ол өзінің қайын жұртына сәлем салады. Өз туыстарына ешқашан сәлем салмайды. Және той үстінде менің әке-шешем, менің туыстарым тұрған жағдайда менің сәлем салғаным ол ерсі көрінеді. Ол біріншіден. Сондықтан біз ең бірінші отауды біз аттап басып өткенде, босағаны аттап келін болып, жаңа келін болып түскен кезде ең бірінші шарт сол болатын. Біз үйде беташар жасадық. Және тойда ол кезде өзіміздің туыстарымыз да болды, әкешеріміз де болды, олар соған риза болды. Оның ең біріншісі сол деп ойлаймын қателігі. Екіншіден ол өзінен кіші жас, өзінің жарынан кіші қайынсіңліне сәлем салмайды. Оларға ат тергейді. Ат тергеу дегенде ол да біз қазақтың ең күшті бір дәстүрлерінің бірі деп ойлаймын. Ат тергеу деген жаңа еркелетіп ат қою деген сөз ғой. Еркелетіп ат қою. Мен өз қайынсіңлілерімнің барлығына, қайынымның барлығына ат қоямын. Ол өзімнің жеңгелерімнен көрген туып өскен қанымызға сіңіп кеткен әдет құрып деп ойлаймын. Енді өзіміздің дәстүріміз ғой енді қазағымыздың. Ол жаңа отбасына келгенде тез сіңісіп кетуге, ана кішкентай қайынсіңілдерінің сүйіспеншілігіне ие болуға көмектеседі деп ойлаймын. Олар мысалға сын көзбен қарайтын адамдар көп қой, жаңа келінге айтады келінің аяғынан деп. Сын көзбен қарайтындар көпшілік болады. Сондықтан жылы сөйлеп, оларға ат қойып, сұлуым, еркем, көркем ай деп, әдем ай деп ат қоятын болсаң, олар қалайша олы жақсы көрмейді. Жеңгесін жақсы көріп, сүйіп, тез бауыр басып кетеді деп ойлаймын. Және ал үлкен кісілерге сәлем салатынымыз ол ең ұнайтын, маған өз басыма ұнайтын дәстүр деп ойлаймын. Ол кісілердің алдына жүгіріп шығып, ең бірінші келіп сәлем салған кезде ол кісілер батасын береді, қосағымен қосағыр деп, күнде таңертең естіп тұрған оған не жетсін. Менің өзім ойымша өзіме ұнайды. Және бұл кісінің үлкен енем де бар, бұл кісінің апасы. Ол кісіден де сәлем салған кезде ол кісілер бұрын көрмеген ғой осы жақта. Риза болғаны соншалық, қосағыңмен қосағар айна алайын деп бетіне сүйген кезде ол кісіге бір емес үш рет сәлем салғың келеді. Рас, одан алатын, таңертеңгі алатын ол тек қана ата енеге ғана пайдалы деп ойламаймын. Ол өзіме де пайдалы, ол өзіме де маған ұнайтын, қатты ұнайтын бір дәстүр деп ойлаймын. Ол керек нәрсе, оны жаңғыртудың да өзі керек нәрсе. Мен отбасымнан шешемнің өзде әкеме күнде табақ асты алған кезде алғысын сәлем салып барып алатын. Оның өзде мен күнде көріп өскеннен кейін, қанымызға сіңіп кеткеннен кейін одан мен бас тарта алмадым. Енді жаңа өзіңіз айтып жатсыз ғой, үлкен әжеге сәлем бергенде ондайды көрмеген, қуанғаннан батасын айтып жатты деп, жаудырды деп. Ал енді үйге қонақтар келген кезде, енді бәріміз айтып жатырмыз ғой, ондай бізде жоқ. Енді сен жаңағы Қызылорда жақын қызы болғаннан кейін сіздерде ол солай. Сонда әлгі келген қонақтарға сәлем бергенде ол кісілер шошыңқырап қарамаушы еді, неге сасқалақтап қалады дейді, ондайды көрмеген үлкен кісілердің өзі. Болды ма сондай? Рас, өте көп болды. Ең бірінші тойдан кейінгі күнде таңертең тұрып, орамалымды тағып, шығып, сәлем салған кезде бәрі абыржып, біртүрлі болып сасқалақтап қалғандар да болды. Не айтарларын білмей. Үйге келген қонақтар, үлкен кісілер тіпті, қызмет жасаған кісілердің барлығы келіп, немене ол Шымкенттің келінге ұқсап, салма сәлем деп айтқандар да болды. Орамалыңды шеш, келін деген әдем болып жүру керек дегендер де болды. Бір жағынан өзіме ыңғайсыз болғанымен, мен одан бас тарта алмадым. Өзіме қаныма сіңіп кеткен, оны көрген, ол сыйластықтың ең бірінші кепілі деп те ойлаймын. Мысалға күнделікті көріп жүрген адамға сый құрметті, басқаша қалай көрсетемін? Рахмет ойыңызға. Енді ортамызда психолог та отыр, айтыңыз. Екі қайын әпкесі бар, біреуінің аты Гүлмира, біреуінің аты Аида. Біз енді біздің ауылдың келіндер Гүлмира тәте, Аида тәте деп айтады ғой. Дәмира жаңағыларды Гүл тәте, Ай тәте дейді. Қандай жарасымды, соны сырттан келген ағайындарымыз керемет риза болады. Ал енді екі қызыңыз бар екен, екі қызыңыз сәлем сала ма өз түскен болса отбасында? Екінші қызым менің батыстың келіні, Ақтөбенің келіні. Олардың сәлемі енді керемет.
ол той болады ғой, мынандай бізде мейрамханаларда той болады ғой. Сол кезде қай ру той жасап атыр, сол рудың келіндері кәдімгі камзолдарын киіп, ақ жаулықтарын салып, бізде мысалы асабалар алып кетеді ғой, үлкен асты жеп болғаннан кейін табақта асабалар алып кетеді ғой. Ал ол жерде жаңағы келіндер таласып тұрып жаңа табақ алады. Өйткені жаңағы жерде отырған көпшіліктің батасын алады. Қырықтың бірі қыдыр деген қазақта сөз бар емес пе? Соның барлығының батасы келмесе де ішіндегі адамдардың киелі адамдар болады. Солардың батасы оларға өздеріне жақсы болып қайтарылады. Бұл жерде көп жаңа рөл атқаратын жаңа қыз баланың өзінің шыққан отбасына көп байланысты деп ойлаймын. Алған тәлім тәрбиесінен жаңа отбасындағы әдеп ғұрқы қалай сақталған. Енді жаңа айтып атырмыз ғой, әр өңірдің өзінің салт дәстүрі бар, көзқарастары бар, ұстанымдары бар деп. Енді қай өңір болмасын, қай облыс болмасын, мен ойлаймын, басқа шаңыраққа, басқа үйдің босағасын аттап келген қыз бала, ол да біреудің әлпеш деген қызы болды ғой. Ол да біреудің алаққанына салып, жаңағы өсіріп, өндіріп, маңдайына қақпай өсірген қыздары болады. Басқа отбасына барған кезде әрине ол үйдің де өз ұстанымы бар, өзінің тәрбиесі бар, көзқарастары бар, оған сіңіп кету оңай емес. Ол мәселе жаңағы иіліп сәлем салудың жаңағы қай өңірде болмаса да маңызы мүмкін ерекше шығар. Бірақ жалпы алған кезде бұл жерде сәлем салу не болмаса салмауды емес, мен айтар едім, бұл психологиялық тұрғыда келген жас келіндердің өздерінің сол ортаға тез бейімделіп кетуі қаншалықты. Ең бірінші жаңағы үйдегі отбасыларының қарым қатынасы бір біріне деген сыйласымдық, жаңағы келінді қалай қарсы алды, қалай оны жаңағы ары қарай тәрбиелейді, және оған қандай сол үйдің салт дәстүрі ұстанымы. Мен ойлаймын, енді ол әр келіннің еркісі деп өзінің қалауымен. Егер де ол отбасына жаңағыдай сәлем салып, не болмаса жаңағы келген елге иіліп сәлем беру ұстанымы болмаса, бірақ басқа да өздерінің сыйласымдық жақындастығы болса, оның айыптығы жоқ деп ойлаймын. Бірақ енді қазір айтып жатырмыз ғой, енді сіз айтып жатырсыз ғой, келіннің өз шешеді, өз қалауы деп. Енді жаңа жоғарыда айттық қой, басында сәлеметсіз бе, одан кейін қалыңыз қалай, кейін қалайсызға көшіп кетпей ме, ақырын ақырын жылдар өте. Жаңа айтып отырмын ғой, ол психологиялық тұрғыда әр адамның өзінің санасына байланысты деп ойлаймын. Психологияда солай болуы мүмкін ғой. Әрине болуы мүмкін. Болуы атасы иә дейді, үндемегеннен кейін жаңағы айтып отырсыз ғой, келін өзі біледі, берсе де өзі біледі, сәлем бермесе де өзі біледі. Қалай амандасқысы келеді тағы өзі біле ме, сіздің айтуыңызша? Жоқ, өзі білген кезде жаңа айтып отырмын ғой, бұл тәрбиеге байланысты, және әр жаңағы келген келіннің санасына ол қалай өзін сол кезде ұстауы керек. Егер де ол үйде басқадай тәрбие алып отырса, басқа келген жерге ортада болса, ол қанша сәлем берсе де мүмкін оған сіңбеуі де мүмкін. Енді негізі келінді ене тәрбиелейді деген тағы бар, оған қалай қарайсыз? Әрине, адаптация дейміз ғой біз, бейімделу. Жаңағы бала мектепке барғанда бейімделу, сол сияқты жаңа келін үйге түскен кезде де оның бір уақытында жаңа бейімделу, адаптация уақыт өткен кезде ол, мен ойлаймын, ол оңай емес. Бір отбасынан бар бір отбасына сіңу деген ол оңай емес. Әрине бұл жерде көп деген жаңағы енесіне қолдауы қажет, атасының қолдауы қажет, және өзінің таңдаған жарының қолдауы қажет. Рахмет ойыңызға. Енді жалпы қазір мынандай да пікірлер жүр ел арасында, соңғы жылдары бұл пайда болды. Жалпы сәлем салу бұл Аллаға серік қосу дегенде шықты. Енді ортамызда имам бар, осы сізден сұрайшы, бұл қаншалықты рас? Жалпы сәлем салу дұрыс па? Жалпы ассаламу алейкум барша отырған көрермен қауым. Негізі бұл жерде өте бір үлкен жақсы тақырып өрбіп жатыр. Бұл кісінде қойып жатқан сұрақ өте керемет сұрақ. Жалпы қазіргі уақытта біраз санды адамдарымыз сәлемді салуды ширк дәрежесіне келтіріп жатыр. Яғни оны сәлем салу тек қана Аллаға ғана тән, адамға тән емес. Ол деп кейбір беташар уақытында келіннің адеп өзінің жан жарып ұрған жолдасының шаңырағын аттап еліп ол жерге құрметін көрсетіп жатқанда ширкке келтіріп жатыр. Бірақ қасиетті Құран кәрімде субханаллаху тағала былай дейді: адам атаны ең әуелі бірінші адам атаны жаратқан кезінде періштелер мен жындарға, яғни шайтандарға, сол адамға сәжде етіңдер деп айтады. Сол уақытында періште айтады, қараңыздар, иә, періштенің өзі айтып отыр: е Раббым, бізді жаратушым дейді, біз егерде осы адамға сәжде ететін болсақ, біз оны құдай дәрежесіне көтеріп жібермедік па дейді.
Сонда Алла Тағала не дейді? Жоқ, сен құрмет ретінде сәждет дейді. Сол жерде періштенің өзі ең әуелі адам атаны бірінші жаратқанда сол жерде сәждет етеді. Сол кезде шайтан ләғнатулла алейк қарсы шығатта Алла Тағала оны тозақтық дейді. Демек осы сөзге, осы аятқа қарайтын болсақ, біздің жалпы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы өңір бойынша бүткіл имамдарымыз бұл жерде шерк дәрежесіне апармайды. Неге? Құрмет ретінде келіннің өзінің қайын жұртына келіп атқан жұртының барлығына сәлем беруі, ол осы аятқа қарап кісілер пәтуа беріп отырған. Енді мына нәрсе болады. Әр нәрсенің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам иннамал а'малу бинният дейді. Әрқандай амалдар ол ниетке байланысты. Егер адамның ниеті ол ата-анасын жаңағыдай жоғары дәрежеде көтеріп тұрып сәлем беретін болса, иә, ширк дәрежесіне, немесе ниеті Алла Тағаланың орнына қойғанда ететін болса, ол күнәға жатады. Егер ол қалай ниетін Алла Тағала қойғандай болса, ол түсінбедім мен. Ол адам, мысалы, келін болып түскен адам, ол жерде жаңағыдай менің тек қана осы әке шешемнен басқа бір үлкен құдірет жоқ деп бір сондай бір сеніммен. Иә, бір сеніммен қарайтын болса онда болмайды. Жоқ, бізді жаратқан жоқтан баратып жатқан субханаллаһу тағала бірінші орында тұрады. Одан кейін мен өзімнің жарымның, өзімнің күйеуімнің, қазақ айтатын болсақ, соның ата-анасына менің құрметім, сыйым деп айтады. Енді жалпы қазақ халқы қыздарды өте жақсы тәрбиелеген. Өзінің жанұясынан шыр етіп дүниеге келгеннен бастап соны имандылыққа, инабаттылыққа, әдептілікке біз қызды тәрбиелеп өткенбіз. Сонда ерке болады біздің қызымыз. Екінші бір отбасына басталған кезінде, екінші бір баспалдақты бастаған кезінде өзінің жолдасына қалай келетін болса, соны сыйлаған секілді оның ата-анасына сыйлап құрмет ету, елу ол шерікке барып сақпайды. Тек қана бұл жердегі мақсат ол құрмет ретінде болатын болса, біздің шариғатымызға ешқандай қайшылығы жоқ. Рахмет. Сіз таңертең тұрғанда амандасасыз ба? Иә, қайырлы таң деп амандасамын. Бірінші бастап қайырлы таң. Сосын өзіміздің бәрі жуынып, шайымыз ішеміз, бәріміз отырып. И соң бәрі өздері жұмысқа кетеді, мен өз баламен қаламын. Сізге жарайды, қайырлы таң, қалай ұйықтадыңыздар? Иә, қалай деген енді сонда лебізіңізді білдіресіз ғой. Енеңізден, атаңыздан қандай жауап аласыз сол кезде? Қайырлы таң деп қайтадан жауап қайтарамыз бір-бірімізге. Күн жақсы өтсін деп жұмыстарына барады ғой, сосын болды. Енді әрине біз сәлем салмаған келіндердің бәрі жаман деуден аулақпыз. Ал енді бүгінгі күні жалпы бізде қалай, мысалы, бір үйге қонаққа барғанда сол үйдің келіні мен қызын ажыратудың бір тәсілі басына жаулық таққан жас ол келіні, жаңағы жаулық тақпаған ол қыз екен бірден ажыратып жатамыз. Ал бүгінгі күні өкінішке орай олай емес, ол үйдің қызы кім, келіні кім түсінбей қалатын жағдайға да жеттік. Енді осы жаулық тағу қаншалықты дұрыс, бұл жөнінде қазір әңгімемізді ары қарай жалғастыратын боламыз. Алдымен сюжет көріп алайық тағы бір. Орамал әйел көркі, орамал тарту қыздың жар, келін, ана болды деген ұғымы қазақ қызы қайын жұртының ақ босағасын келін болып аттаған күннен бастап басынан орамалды тастамаған. Жаңа түскен келіндермен қатар аналарымызда еш уақытта жаулықсыз жүрмеген. Алайда мұндай келіндердің саны сиреп барады. Жаулық жабынудың физиологиялық тұрғыдан да әйелдерге пайдасы көп. Мұны медицина да құптайды. Гигиена жағынан ол шашты жайып жүрсе, мысалы жаз кезінде шаң тозаң бар, неше түрлі аурулар бар, аллергиялық ауруларды туындатуы мүмкін. Орамал тағып басқа бас киім киіп жүргенге мен өте құптаймын. Ол өте дұрыс медициналық жағына қараған кезде. Себебі күн тимейді, шаң тимейді, неше түрлі аурулар болмайды. Ал қазір біз өзі медицина саласының адамы болғандықтан шаш аурулары өте көп бізде. Онда бір жалаңбас жүрген тоже бір несі себебі сол аурудың себебі деп ойлаймын.
Қазір жаулық тағынуды айтпағанда аруларымыз шашын жинамайтын болды. Негізі қарагөз қыздарымызға шашты жаюға тыйым салынған, оны жамандыққа теңеген, яғни жары қайтыс болған келіншек шашын жайып жоқтау айтқан. Автобустарда шаштан жайып жүрген қыздарды көрдім, бірақ солардың өте ерсі екенін ішім ұдай ашиды. Шашты жайып жүргенге қарсымын мен. Қыз баланың тән қасиет, ұқыптылық, жинақылық, шашты жинап, 12 жақ әдемі ғып өріп қойса, оның да бір жақсы нәрсе. Балаларымыздың сондайға шақырамыз деп, зеттілікке, инноваттылыққа, ол шашты жинау инноваттылықтың белгісі, зеттіліктің белгісі деп ойлаймын. Міне, шаш жаю жағымсыз түсінік береді. Ал бүгінгінің бойжеткендері шашын жіберіп жүруді сәңгәйландырып мақтан тұтады. Шаштың беріктілігін алюминиймен салыстыруға болады. Бір шаштың өзі 100-ден 200 граммға дейінгі салмақтағы затты ұстап тұруға шамасы келеді. Қыз-келіншектердің бұрымы 20 тонна салмақтағы затты көтеріп тұра алады дейді мамандар. Міне, осындай күш-қуатқа ие шашты жинап, буып түйіп жүргеніміз абзал болар еді. Себебі бүгінгі шашты қалай сәндейміз десек те мүмкіндік көп. Орамал тағы ол қазақ салт қана емес, сюжетімізден белгілі болғандай, медициналық тұрғыдан да гигиеналық жағынан өте дұрыс деп жатыр. Енді менің естуімше, сіздердің отбасыларыңызда келініңіз орамал тақпай жүреді, не себепті? Жарайды, сәлем салмай ақ қойсын. Неге жаулық таққызбайсыз келініңізге? Жатыр ғой, неден көрсетіп жатырсыз ғой, үзінділер. Сол айтқан кісілер, мысалы, ауызбен айтқан оңай. Бәрі іспен көрсете алмайды. Жаңағы айтып жатыр, көшеде ана қыздарды көріп жатырмыз деп. Оның өзінің үйінде де қызы бар ғой, ол да солай жүр. Мен өзім мұғалім ретінде міне 35 жыл ұстаздық етем. Өзім қызым осы мектепте оқыды. Мен бірінші оқушыға талап қоймас бұрын өз балама қоям. Жаңа шашын жайып жүр деген біз міндет түрде оқушыларға айтамыз. Одан ол үйіндегі ата-анасы мысалы рұқсат етеді, содан балалардың тәрбиесін көруге болады. Кейін балаларға айтам, ешкім бір мектепке келесе өзгермейді, үйде қандай тәлім тәрбие аласың, соны көрсетесің деп. Бұл жерде қыз балаларыма келіңізге неге жаулық тартқызбайсыз? Жаулық өзімде мен тартқам жоқ, бірақ тамақ жасаған кезде жаңағы басыма жаулық міндетті түрде тартамын, келінімде тартамын. Ал былай үнемі тартып жүремін деп айта алмаймын. Өйткені біз жұмысқа барамыз, жаулықпен жаңағы кірген жоқпыз, солай әдеттеніп кеттік. Келініме де мен үнемі жаулық тартып жүр деп айтқан да жоқ. Енді өзіңіз айтып отырсыз ғой, үйдегі тәрбиеге байланысты деп. Келініңіз үйде жаулық тақпаса, яғни келініңіздің анасы да солай деген болар. Өзің айтасың, неге орамал тақпайсың? Сен келінсің ғой. Енді жаңағыда айтып тұрмын, тамақ сағанда тағамыз. Енді гигиеналық тұрғыда ол. Ал үйде жүргенде олай маған ыңғайсыз, орамалмен жүрген. Орамал тағу ыңғайсыз. Қандай ыңғайсыздық тудырады сізге? Мен олай шашымды өзім өріп жүремін үйде де. Мен тақым келмейді, тұрмайды менің шашымда орамал өзі. Шашымен ылғи түсіп қалады, ол ыңғайсыз. Мен баламен жүргенде ол ыңғайсыз. Орамал тағып жүреді дегенге мен сенбеймін өз басым. Мен ондай адамдарды көрген де жоқпын. Мен жаңағы Шымкентке де, жаңағы Қызылордаға да, жаңағы қай осы оңтүстіктің барлық жерінде де жаңағы біз достарымыз болсын, өзіміз болсын, жаңағы құдандалы болып жатырмыз. Сол жерде мен үнемі орамал тағып жүрген адамдарды көрген жоқ. Бәрі сөзбен айтады. Мен сенбеймін де. Тура үнемі орамал тағып жүрген мен сол жерде келін көрген жоқпын өз басым. Қанша үйде қонақта болдым, сөзбен оп-оңай айтқан. Көз бояушылық дейді. Көз бояушылық. Мен нақты айта аламын. Сіздерге көз бояушылық емес пе осы? Сәлем салу, жаулық тағып жүру? Жоқ, үйде біз, мен жаулық тағамын өз басым. Үйде. Ал жұмысқа барғанда тақпаймын, оның сұрас бұл кісінің айтып отқан. Үнемі тақпаймын. Жұмыста енді жұмыстың көз бояушылық болады дейді ғой. Сол сияқты. Жоқ, енді ол жұмыста ол түсінікті. Үйде бұл кісінің үйде де тақпаймын. Ыңғайсыз дейді. Расымен де ыңғайсыз ба? Жоқ, мен сиыр сауғанда маған керек орамал, тамақ жасағанда керек. Оны мен шешіп қайтадан оны жинап сүйіп жүргенге мен уақытым да болмай қалады кейде. Сондықтан маған орамал керек, онсыз мен үйде бір түрлі өзіме. Жұмыста керек емес, сондықтан шешіп қойып жүреміз. Негізі енді ыңғайсыз деп жатсыз ғой, жалпы кішкентайыңыз бар. Сол кішкентайды жаңа емізген кезде, ол кісіні, ол баланы қолыңызға алған кезде нәрестені, негізі анасының шашы көп кедергі жасайды. Сол кезде қайтесіз шашыңызды? Маған кедергі жасамайды, мен өзім жақсылап жинап қойдым. Кедергі жасау мүмкін емес.
Бала емізген кезде, жатқан кезде шашыңыз түсет баланың бетіне міндет түрде. Орамал тағып алса, өте ыңғайлы. Шашым ұлы өріп жүреді, үйлі тиіп жүрем, үйде жүргенде. Жаңа көрсетіп жатыр ғой, жаңа сіздің студияға келгенде қыздар түсіріп алып жатыр. Шашын өздері әртүрлі өріп жүреді, мен шаш ұзын, өзім қызығам. Міндетті түрде жаңа айтып жатыр ғой, орамал таққысын, бәр жерде тақсын. Енді дұрыс, шашы ұзын, қызығам деп жатсыз. Ең құрғанда көз тиеді, сөз тиеді дегенде бар. Келініңіздің шашына көз тиіп қалса қайтесіз? Ең құрғанда соны жасырып орамал тақтырмайсыз ба? Келінім, шашын керемет, сенің көз тиіп қалады, жаулығын тағы башы деп. Қазір сізден естіп өзім ойланып отырмын. Көз тиеді деп ондай ойласа, мен ондай өзім сондай көз ырымның да бір ырымдары болады ғой. Дұрысы болады, бұрысы болады. Мен сондайларға аса көп сене бермеймін. Сізге қарасам, сіз ырымға да сенбейді екенсіз, салт дәстүрді де менсінбейтін сияқтысыз. Менсінбейді емес, менсінеміз, бірақ жаңағыдай көз бояушылықты мен өзім жек көремін. Жаңағы айтып атқан дәрігерлерді айтып жатыр ғой, солардың өз жалаңбас жүр ғой. Енді шашы жаңағы жерде. Ол кісілер мүмкін үйінде қалатын болар. Көшеде жүргенде дейді. Жаңа көшеде жүргенде тағып жүрсін, жаңа аллергиялық, шаң тозаң дейді. Ол кісілерді сол сөзбен айтқысын, іспен көрсетсін. Мен соның кейін өзім мұнда келіп өтіріп, мен сөйтем, үйде орамал тағам деп, ондай көз бояушылық жек көрмін өзім. Нақты шындықты айтып отырмын, өзім қалай. Ата-енем мені қолына түскенде, енем орамал тағатын. Мен ауылда тұрдым. 25 жыл мен қалаға көшіп келгеніме 10 жыл болды. Мен ауылда тұрғанда жаңа сиыр сауғанда, жаңағыдай нелердің бәріне міндетті түрде ол өзі орамал тағу керек, тағамыз. Тағып жүрдіңіз? Тағып жүрдім. Негізін тақпадыңыз? Былай үнемі анда тағып жүрдім, мұнда тағып жүрдім деп өтірік айта алмаймын. Қызыңыз бар ма? Бар. Келген кісілер қызыңыз бен келініңізді шатастырып алмай ма? Қайсысы келін, қайсысы ұл деп? Шатастырып алады. Шатастырып алады. Онда тұрған ештеңке жоқ. Келінімді қызым деп жатса, мен оған қуанбасам ренжімеймін. Егер орамал тағып алса, онда шатастырмас еді? Сізден сұрамас та еді? Жоқ. Шатастырмайды. Енді бұл кісінде сөзінің жаны бар. Жалпы көз бояушылық деп жатырмыз ғой. Бүгінгі күні расында солай. Мысалы, жасыратын жоқ, көп деген отбасында келіндерін қызымдай, келінімді қызымдай көрем дейді тағыны, расында да жаңағы жаулығын таққызбайды, сәлемін салдырмайды, еркіне жібереді да келінін. Содан кейін қонақ күткен кезде енді бізде құдайы тамақ деп атамыз, ас беріп жатамыз, жалпы үлкен той болсын, сондай тамақтар беріп жатқан кезде, сол кезде ғана келіндер бастарына жаулығын тағып, үстілеріне жаңағы ұзын киімдерін киіп шығады. Бұл расында көз бояушылық па? Солай ма? Өзіңізде көріп жүрсіз ба сондайды? Сол кезде айтасыз ба ойыңызды дұрыс емес деп? Дұрыс емес деп болатын шығар енді ол ондай. Мен білмеймін, өзімнің балам менің ондай емес. Сондықтан мен ондайлар бәрі шын жасап жатыр, шын көңілмен жасап жатыр деп ойлаймын. Енді сондай келіндерді көрген кезде ішіңіз ашиды ма? Енді мен ойлаймын, енді сіздің келіндеріңіз сондай болғаннан кейін, сіз енді баратын туған туыстарыңыздың үйіне барғанда, жаңағы құрбыңызға, я болмаса сол үйдің келінде сіздің келініңіз ғой енді, қызы болса қызыңыздай көресіз. Аналық парызыңыз ретінде ескерту айтып, кеңесіңізді берген кездер болды ма? Айтамыз, айтамын. Құлақ аса ма сол кісілер? Айтамын, енді асса аспаса өз еркі ғой әркімнің өзі. Ойымызды айтамыз, айтып жүремін ойымды. Мысалы ол қызыңдай көр дейді. Сол жаңағындай ізет көрсетіп атса, қызыңнан арман ішің елжіреп тұрады келініңе. Шынтып айтта келген уақытта. Өзіңе жаңағыдай құрмет жасап атса. Ал енді жаңағыдай жасап жүргендер ол дұрыс емес енді. Кәдімгі шын ниетімен жасау керек қой. Жасаған нәрсенің ар жағында өзінің шын ниетімен жасау керек. Енді үйде келіндеріңіз қалай киініп жүреді? Киім үлгісіне көшейікші. Шалбар кие ма, өздері ыңғайлы жүре ма, жоқ халат киіп жүресіз ба? Келіңізден сұрайын. Айтсын өзі. Менен сұрасын. Халатымды киемін енді. Күнделікті ыңғайлы көйлегіміз бар. Ұзын деден төмен тұратын көйлектер үйде киіп жүремін. Жұмысқа барған кезде енді қыстыгүні енді қалың сын киетін шығармыз енді шалбар. Жаздыгүні енді көйлегіміз бар, юбкамыз сондай киіп барамыз. Үйде кимейсіз бе шалбар? Жоқ, үйде кимеймін шалбарды. Сіз ше? Орамал тақпай сәлем салмайсыз. Киімге де еленіңіз сондай ақ көңіл, қызындай көреді, сізге барлық ерікті берген сияқты ғой. Киет шалбар. Өтірік айта алмаймын мен. Мен өзім оны қазір барып
мисалы жолдастарыбыз бәрі көреді ертең мынасы қандай өтірікші үйде жаңағыдай өзіне ыңғайлы киінеді. Қалат кигізе, қалат та киеді, көйлек те киеді, шалбар да киеді. Өзіне қайсысы ыңғайлы? Өзіме ма? Халат ыңғайлы. Қазіргі уақытта халат ыңғайлы. Жылы ғой қазір, иә, баланы неткенге. Енді айтыңызшы, сіз араласатын жора жолдастарыңыз, замандастарыңыз, енді жиі бас қосасыздар ғой. Ол кісілерде келіндері бар. Бар. Барлығының келіні сіздің келіңіз сияқты ма? Менің келінім сияқты. Ешқайсында сәлем салатын келін жоқ мен араласатын. Ешқайсы орамал тақпайды. Иә. Иә. Енді бізде де сондай басында болса, мысалы, бізде енді ол біздің салт-дәстүрде міндетті түрде анау бұрыннан келе жатқан осы сақтау керек дегенге мен өз басым келіспеймін. Оның ішінде жақсысы бар, жаманы бар дегенде жаңағы айтып жатым ғой, жаңа басында да айттым осы бағдарламаның сәлем салып тұрып ата-енесін сыйламайтын жаңа сол үйде ұрыс керістер бар, жаңағы жанұяларды да көріп жүрміз. Сәлем салмай ақ тату тәтті сыйлап жаңа айтып жатсыз ғой, өзімізде енемізге сәлем салған жоқпыз, жаңа қайырлы таң деп жаңағы кейде маңдайымыздан ескесі соған риза болатынбыз. Мен өзім ата-енем жаңағы осындай биде жаңағы сондай маңдайымыздан сүйіп сөйтіп сондай болған жоқ. Енді жаңа сіз өзіңіз айтып жатсыз ғой, бәрінікі құры бос сөз, іспен ешқайсы көрсетіп жатқан жоқ, жалған деп. Енді сіздің ойыңызда жоқ па, осыны іспен көрсетіп бастасам? Жоқ. Келініме сәлем салдырсам? Жоқ. Орамал таққызсам? Жоқ. Енді ол өз заманына қарай, қазір заман ағымы да өзгеріп жатыр. Осы өмір бақи келіндер сөйтіп сәлем салып өтеді дегенге өз басым сенбеймін. Заманауи жаңағы жаңа нелер болып жатыр ғой, шығып жатыр. Соларды ұстап, осындай ата-енесі сыйлап, сол үйде сыйластық береке болып, ары қарай ұрпағын дұрыс жалғастырса, дұрыс тәлім тәрбие берсе, мен сол да дұрыс деп ойлаймын. Келіңізден сұрайыншы, енді сіздің де бұйырса болашақта келініңіз болады, біреу емес бәлкім бірнешеуі болар. Сол кезде әлгі айтады ғой, енесінен алған тәрбиені, яғни қайынесінің топырағынан деп, сіз де келініңізді осындай заманауи қылып ұстайсыз ба? Ол кезде мүлдем өзгеруі мүмкін ғой. Заман өзгереді, бірақ сәлем салуды керек жоқ деп өзім де санаймын. Ол кезде ашық-шашық киінеді. Қазірдің өзінде мысалы шалбар киіп жүрміз, орамал тақпаймыз, сәлем салмаймыз. Уақыт өте келе алдағы уақытта бұны қазірден бастап сақтамасақ деп мен өзім ойымда, алдағы уақытта бұдан да зор ұғысында көшіп кетпейміз ба? Содан қорықпайсыз ба? Жоқ. Қорықпаймын. Жыртық-жыртық шалбар киіп жүр ғой қазір. Соны айтып отырмын ғой. Одан да жаманға көшіп, мына әдейілеп тұрып бұрын деген жамай алмай, әлгі жыртылған жерін жамай алмай, естері шығып жоқ боп, жоқ күнде сондай киетін. Қазір жап жаңа барсындарын сөйтіп жыртып-жыртып қояды ғой. Тізелерінің бәрін көрсет, мына жерін айғыз-айғыз қылып жыртып қояды ғой. Ол не сәнім сонда? Айын жастарға соны осын жасай бер десе, кейін жастар рас өзің айтқандай не болады олар сосын? Қолдарымен жүресіз. Сіз жаңа айтып отырсыз ғой, сол сіздің немерелеріңіз киет. Мен мысалы сіз кигізбеймін дегенге сенбеймін. Киет, дүкеннен алып киет немерелеріңіз. Жылтық киет, ондай өзі де. Ойбай, жоқ, жылтық. Қазір өзі кішкентай балалардың киімінде де сондай нелер бар. Менің апам 12 немере тәрбиелеп отыр. Ол кісі ешкімге, ешқайсысына да ондай киім кіндігінде ашпа деп. Жастардың заманауи шыққан киімі, мысалы кигізбеймін деп айта алмайсыз. Жаңа мысалы шалбар жұмысқа киеміз деп. Қыста мысалы онды шалбар да кимей ақ қойсын. Шалбар ол бөлек қой, жарайды. Содан шығып бара жатыр ғой соның бәрі. Шалбар ғой ол да. Жұмыстық шалбар ол басқа. Көзбояушылық сенбейді. Мысалға қазақ халқымыздың дәстүрінде деректерге сүйенсек, келін балаға сәлем салу ол бұрыннан қалыптасқан дәстүр болып келеді. Барлық әдебиеттерде де бар келінге сәлем салу. Дұрыс, ол оңтүстік пен батысқа ғана тән нәрсе емес ол. Жоқ, бүкіл қазақ халқымыздың дәстүрінде жаңағы тіпті мына Абай жолын алатын болсақ, Мұхтар әуезовтің ол жерде де сәлем салу қасиеті, барлық дәстүрлер біздің көрінген, көрсетілген, жазылған. Бірақ екі жағдайда ғана келінге сәлем салуға сәлем салмауға рұқсат етілген екі жағдайда. Ол бірінші жағдай ол ана болып құрсақ көтерген кезде жаңағы аяғы ауырлаған кезде қиын болмасын деп оны ана ретінде құрметтеп сол кезде уақытша ғана сәлем салмауға рұқсат берген. Ал екінші жағдай ол
келінің жары қайтыс болған кезде, ол ендігі жерде басын жерге елмесін, ендігі жерге жерге көзін қарамасын, бізге жақын бол, қызымыздай бол, ұлымыздың орнына деп, атайын өзіне жақын тартайын деп, бір жағынан келінің жұбату ретінде, ол осылай сәлем салмауға рұқсат етілген. Келінім қызымдай, өзім қыздарымды қалай тәрбиесем, келінім де сондай. Енді үйде өзі әдеп құртын сақтайды. Енді дүзге шыққанда ол да әдемі болу керек. Енді әдеп құртын сақтайды дегенде қалай түсінуге болады? Сәлем салады, жаулық тағады ма? Жаулығын тағады. Сәлем салмайды енді өзінше енді қалай айтсам болады. Жаңағы ана кісілер айтып кеткен сияқты, сәлемі дүзік, келген кісін құрметтеп, сыйлап, өзімізді сыйлап тұрады. Енді одан артық өзім білмеймін енді. Ал енді бүгінгі тақырыпқа сай, біз мына келініміз бен екеуміз келіп отырмыз. Аты Динара. Келін боп түскеніне 12 жыл болды. Осыдан 3-4 жыл бұрын осы Жетісу телевидениесі келіп супер келінге түсіріп кеткен. Ауылдың, аумақтың емес, енді бір ауданның танымал келіні болды сол кезде мінекей. Енді бүгінге шақырғаннан кейін келіп отырмыз. Жаңағы мен өзім мұғаліммін, келінім де мұғалім. Сондықтан ойымыз бір жерден шығып жатады. 12 жыл болды, бір шай десіп, әй десіп көрген жоқпыз. Қазақ халқы әр қашан босаға аттаған келінін қызындай көретін дархан ел. Келінің де атқаратын рөлі ерекше. Ол өзі түскен отбасының ауыз бірлігін, берекесін, ынтымағын кіргізетін бірден бір жан. Келіні жақсы үйдің керегесі алтын дейді ата-бабамыз. Олай болса, болмысымыздан ажырамайық. Аман, сау болыңыздар.